بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Адият Меккеде түскен сүрелер қатарына жатады. Бұл сүре дін жолындағы жауынгерлердің сайгүліктері, тұлпарлар жайлы баяндалады. Тұлпарлардың желмен жарысқан жылдамдығы, тасқа тиген тұяғының ұшқынын сүреттейді. Мұның барлығы жауынгер аттардың Алла құзырындағы артықшылығын білдіреді. Сүренің келесі бөлігінде адамның нығметке қайрымсыздығы туралы бар. Адам Алланың берген сансыз нығметтерін алғысыз қабыл алатындығы тілге тиек етіледі. Оның бұл ниеті сөзінен және іс-әрекетінен байқалып тұрады. Сондай-ақ адам болмысынан дүниені шектен тыс жақсы көретіндігі. Сүре соңында барлық жаратылыс атаулының жаратқан құзырына есеп беруге баратындығы ескертіледі. Ақырет күні жиған дүние мен атақ абыройдың ешбір пайдасы жоқтығы, ол күні тек ізгі амалдар ғана пайда беретіндігі айтылады. Адият сүресінің бірінші аятында қатты ентігіп шабатынмен серттейді. Алла Тағала жорыққа шыққан әскердің сәйгүліктерімен сертетуде. Ибн Аббас ол кісіге Алла разы болсын, Алла елшісі ол кісіге Алланың игілігімен сәлемі болсын, атты әскерді шығарып салады. Бір ай бойы олардан хабары келмейді. Соңынан осы сүре уахи етілді. Ал екінші аятында тұяғынан ұшқын шығаратынмен серттейді. Тұяғымен жердегі тасты теуіп ұшқын шығаратын сәйгүліктерді меңзеуде. Келесі аяттарында таң сәріде шабуыл жасайтын мен серт. Оны мен шаңдата шабатын, сөйтіп жаудың ортасына топ болып кіретін аттар мен серт дейді. Яғни жорғалаған ат жаудың бетін шаң еткенде, таң сәріде жаудың ортасына жарып кірген сәтте деп ант етілген. Алтыншы аятында шын мәнінде адам Раббысына тым шүкірсіз дейді. Адамзат Алла Тағаланың берген нығметіне шүкіршілік жасамауда. Келесі аяттарында Алла Тағала және оның өзі де бұған куә. Сондай-ақ ол байлықты өте жақсы көреді дейді. Осы орайда оның шүкіршілік жасамағандығына өз әрекеті куә. Өйткені шүкіршілік етпеу оның бойынан байқалып ақ тұр. Бар жүріс тұрысы
соны көрсетуде. Ол дүниені әдеттен тыс қатты жақсы көреді. Дүниеге сараңдық танытады. Немесе дүние табу үшін бар күш жігерін жұмсайды. Келесі аяттарында Алла Тағала ал ол қабірдегілер қопарылып шығарылған кезде не болатынын біле ме? Және көкіректегілер ашыққа шығарылатын сәтте. Анығында сол күні Раббылары олар жайлы толық хабар алушы дейді. Адам баласы қабірдегі өлі денелер қайта тірілген кезде олардың кеудесіндегі жасырын жатқан жақсы жаман амалдары, дұрыс және теріс ниеттері паш етілгенде не боларын біле ме? Әлемдердің Раббысы олардың көкірегіндегі жасырын ниетінен хабардар. Сол күні пенде амалына лайықты есеп береді.